Армысыздар, құрметті көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда мен Қайрат Советбекұлы және әріптесім Бұлбұл Қалнұр қоса. Бүгін көретіндеріміз. Қазақмыс кенішінен ер адамның мәйіті табылды, марқұмның денесінен зорлық-зомбылық белгілер анықталған. Астанада пәтердегі өрттен 3 адамды құтқарған төтеншеліктер наградталады. Қайрат Құдайбергенді қамауда ұстау мерзімі тағы 1 айға ұзартылды. Қазақмыс корпорациясының Ұлытау облысындағы кенішінен 40 жастағы ер адамның мәйіті табылды. Марқұмның денесінен зорлық-зомбылық белгілері мен пышақ жарақатының іздері анықталған. Жантүршігерлік жағдай Жомарт кенші аумағында болыпты. Қаза тапқан азамат Өскеменнен іссапарға жіберілген екен. Ол Омаров атындағы шахта үңгілеу трестінің қызметкері болып істеген. Облыстық полиция департаментінің хабарлауынша, қазір күдіктіні анықтау мақсатында жедел іздестіру шаралары басталды. Аталған факті Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 99-шы бабының 1-ші бөлігі, яғни адам өлтіру бойынша тіркелді. Қазіргі уақытта полиция департаментінің тәжірибелі мамандарынан құралған арнайы тергеу тобы күдікті тұлғаларды анықтау және ұстау мақсатында жедел іздестіру шараларын жүргізуде. ArcelorMittal Теміртау компаниясы жаңа жабдықтармен толықты. Қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында өндіріс орнына 375 миллион теңгеге заманауи құрал-саймандар сатып алынды. Компания басшылығының мәлімдеуінше, келер жылы кәсіпорынды толығымен жаңғырту көзделіп отыр. Бүгінде цехтар 73%-ға қажетті құралдармен жабдықталған. Астанада өртке оранған көп қабатты тұрғын үйден бірнеше адамды құтқарған қос төтенше жағдайлар қызметкері мемлекеттік наградамен марапатталады. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев жарлыққа қол қойды. Қызметтегі жанкешті ерлігі үшін Астана қалалық төтенше жағдайлар департаментінің қызметкері Асқар Завикулин бірінші дәрежелі айбын орденімен наградталсын делінген құжатта. Дәл осы департаменттегі нөмірі 10-шы өрт сөндіру бөлімінің бөлімше командирі Аян Кемпіров 3-ші дәрежелі айбын орденімен наградталады. Жалғастырайық. Қайрат Құдайбергенді қамауда ұстау мерзімі тағы 1 айға ұзартылды. Алматы мамандандырылған ауданаралық тергеу сотының шешімімен қалалық мәслихаттың экс-депутаты 21-ші желтоқсанға дейін қамауда болады. Айта кетсек, Қайрат Құдайберген қаңтардағы жаппай тәртіпсіздікті ұйымдастырды және оған қатысты деген күдікпен ұсталған еді. Бұған дейін де оны тұтқында ұстау мерзімі бірнеше рет ұзартылған болатын. Қайрат Құдайбергенге Дики Арманмен бірге адам жинаумен айналысты деген айып тағылды. Наурызбай ауданы салық басқармасының мамандары кәсіпкерлер үшін ашық есік күнін ұйымдастырды. Мақсат мемлекет тарапынан көрсетілетін қолдау тетіктерін түсіндіру. Мәселесін айтып келгендер мамандардан кеңес алып, салық төлеу жолдарымен танысты. Іс-шараға Атамекен кәсіпкерлік палатасының өкілдері де қатысты. Мобильді қосымшалар бар, есалық азамат және есалық бизнес деген. Есалық азамат ол жеке тұлғалар үшін, есалық бизнес деген жеке кәсіпкерлер үшін. Жеке тұлғалар өздерінің салықтарын көріп, санап және төлеуге үйден шықпай төлеуге мүмкіндіктері бар. Еске салайық, ел президенті осыдан 3 жыл бұрын кәсіпкерлерге жеңілдік жасау мақсатында мораторий жариялаған еді. Бұл шешім шағын және орта бизнесті қолдау үшін қабылданған болатын. Ал келер жылдан бастап еліміздегі әр кәсіпкер тапқан табысын ортақ базада көрсетіп, оның 3%-ын мемлекетке салық ретінде төлеуге міндеттеледі. Кеңес алуға келгендерге бұл да түсіндірілді. Жеке кәсіпкермін. Осы Әуезов ауданына, салық басқармасына өзімнің ипім бойынша, сұрақтар бойынша келгем. Қызметтің барлығы тегін, барлығына көмектеседі. Құрметті көрермен, әзірге айтар ақпар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман сау болыңыздар. Қайраттарыңыз қажымасын.